Биыл бірінші сыныпқа баратын балалардың 70% қазақ сыныптарын таңдаған. Бұл туралы оқу-ағарту министрлігінің ресми сайтында жарияланды. Елімізде 4 миллионға жуық мектеп оқушысы бар. Оның ішінде 364 мың бала бірінші сыныпқа барады. Олардың 68,2% мемлекеттік тілде оқуды таңдаған. Әсіресе Шымкент, Түркістан, Алматы облыстарының оқушылары көш бастап тұр. Естеріңізге салай, Қазақстанда 7700 орта білім беру ұйымы жұмыс істейді. Олардың бәрі қазір жаңа оқу жылына дайындалып жатыр.